елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Елбасы толық қанды. Елбасы деп соғады жүрегіміз. Наш елбасы. Елбасы деп соғады жүрегіміз. Құрметті елбасы, бүгін бізге. Нұрсұлтан Назарбаевтың елбасы мәртебесі жақында жойылады. Елбасы сөзі қайдан пайда болды? Анықтап көрейік. 2000 жылы қабылданған конституциялық заң Назарбаевқа тұңғыш президент мәртебесін берді. Бұл заң 2010 жылы өзгеріске түсіп, тұңғыш президент тіркесінің жанына елбасы сөзі қосылды. Елбасы сөзінің шығу тарихы туралы пікір әр алуан. Біреулер бұл сөзді журналистер ойлап тапқан десе, біреулер жазушылар шығарды дейді. Мәселен, Геральд Бельгер елбасы сөзін алғаш мен қолдандым дейді, кем дегенде 10 шақты жазушылар білемін деген. Ал Қабдеш Жұмаділовтің айтуынша, елбасы сөзі тәуелсіздік алғалы бері қолданып келеді, және оны журналистер ойлап тапқан. Журналист Марат Тоқашбаев бұл сөзді қолданысқа енгізуге атсалысқанмын дейді. Тоқашбаевтың айтуынша, Қазақстан телеарнасының жаңалықтар қызметін басқарып жүрген кезде, президентке қатысты тіркестерді қолданғанда, оны мемлекет басшысы деген сөзбен алмастырып жүрдік. Алайда президентті халыққа жақындату үшін қазақи сөз керек болды. Сол кезде елдің басы, жұрттың басы, елбасы десе қайтеді деген ой келді. Сосын бұл сөз теледидар арқылы халыққа сіңіп кетті. Марат Тоқашбаев лидер нации деген сөз елбасы сөзінің сәтсіз баламасы. Сондықтан ол елбасы сөзін орыс тілінде де аудармасы сақтаса деп пікір білдірген. Кейін тұңғыш президент туралы конституциялық заң 2017 жылы тағы да өзгерді. Бұл жолы заңнаманың орысша мәтіне де елбасы сөз енгізілді. Міне осылайша елбасы заң жүзінде де бекітіліп, кеңінен қолданылып кетті. Бірақ енді елбасы сөзін әлемде жиі қолданылатын экс-президент сөзі алмастырмақ.